Қазіргі жастарға қарасақ, бір кәсіппен шектеліп қоймайды. Заман талабы солай ма? Бес аспап болсаң жерде қалмайсың. Іңкәрда осындай қолынан бірнеше іс келетін пысық қыз. Басында есепші мамандығын алғанмен, кейін өзге қызмет көрсету саласына ауысты. Қазір қыз келіншектерді сәндеп бар өнерін көрсетіп жүр. Ол бет әрлейді, тырнақты неше түрлі етіп әсемдей алады. Кірпік жабыстырып шаш құю да ол үшін сөз емес. Бәріне де үлгеріп, оның жұмыстары клиенттерінің көңілінен шығып, өзі де жап жақсы табыс тауып жүр. Осы сұлулық индустриясында әрбір жасайтын маман өзінің бір кестесі немесе жазба кітапшасымен жүреді. Сол кестені мен де ұстанамын, ол міндетті түрде әрбір уақытында қадағалап, жазылғысы келіп отқан клиенттің қандай маман, қандай процедураға, қай уақытқа жазылғысы келетінін қадағалап, ескеріп, белгілі бір уақыт бөлемін. Жасанды кірпік жалғауға 3 сағат кетеді, тырнаққа 2 сағат, макияж бен прическаға 1-1 сағаттан кетеді. Іңкәр Берік қызының бұл кәсіппен айналысқанына 2 жылдың шамасы болған. Жазылушылар тарапы өте көп. Кейде ол жұмыстан тыс уақытта да адам қабылдап жатады. Бір жағынан сүйіктісі, бір жағынан табыс көзі екенін жасырмады. Кәсібінен береке тауып отырған маман осы орайда мынадай кеңес береді. Ең бастысы адамның өз кәсібіне деген құштарлығы болу керек. Содан кейін табандылық пен сабырлық керек. Әрбір істі бастаған кезде осы істің жеңіске жететініне, қандай да бір ашық болашағы болатынына сену керек. Осы сеніммен қай бір уақытта да бастауға болады, қандай жасқа да қарамастан бір маман болуға болады. Осы сұлулық индустриясында әрбір адам, қыз, ер бала өзінің белгілі бір маманы бола алады, немесе әмбебап маманды бола алады. Көз қорқақ, қол батыр деген сөз бекер айтылмаса керек. Қайысты қолға алсаңыз, өз-өзіңізге сенімді болуыңыз керек. Сонымен қатар қосымша курстар оқып, өзіңіздің қолыңыздан өзге істер де келетінін ұмытпаған жөн. Өйткені жан-жақты адамға қай жерде де ісін алға бастыруға мүмкіндіктер көп. Қазіргі кезде дипломы бар да жұмыс таба алмай жүрген жастар көп. Сондықтан өзіңізді өзге салада да сынап көруге тура келетін сәттерде болатынын естен шығармағаныңыз абзал. Динара Даутова, Алтынбек Даутов, Арайлы таң.